Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Қазіргі таңда хит болып жатқан хан самсаның рецептісін мен де жасап көрейін деп шештім. Жасалуы өте оңай екен және дәмі деген керемет және түрі де сондай ерекше, іші де еті де бәрі сочный болып піседі екен. Ең алдымен етімізді маринадтап қоямыз. Кез келген етті алсаңыздар болады. Мен қойдың етін алдым және қойдың қабырғасын қоссаңыздар да өте дәмді болады, бірақ мен қоспадым. Бұл жерде маринадқа мен тұз, бұрыш, паприка және қызыл бұрыш, сосын аскөк қостым. Сіздер қалаған специямен жасасаңыздар болады. Бір алып баратқан ешқандай шектеу жоқ. Одан кейін қамырына кірісеміз. Суымыздың үстіне тұзымызды және ұнымызды салатын боламыз. Одан кейін қасықтың көлемімен жақсылап араластырып, сары майымызды ертіп үстіне құйып, барлығын жақсылап араластырып, бірінші қасықпен, одан кейін қолымыздың көмегімен жақсылап иі қанғанша әдемі қамыр жасаймыз. Неғұрлым соншалықты иін қандырсаңыздар, соғұрлым қамырларыңыз күшті болады. Керек заттардың барлығын, өлшемін, көлемін описаниеге қалдыратын боламын. Сол жақтан алып, оқып көрсеңіздер болады. Достар, жасалу жолы өте оп-оңай, видеода қиын көрінгенмен ешқандай қиыншылықты қажет етпейді. Сосын айта кететін жайт, етті 2 сағатқа немесе 1 түнге маринадтасаңыздар болады. Мен тек жарты сағатқа ғана маринадтадым. Ол өз қалауларыңызша. Одан кейін маринадталған етіміздің үстіне осылай жуамызды және ұсақтап туралған картопымызды салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Сіздер қолдарыңызбен жақсылап араластырсаңыздар болады, маған қасықпен ыңғайлы болды. Асықпай барлығын бір-біріне специя сіңгенше әдемілеп 2-3 минут араластырып алыңыздар. Одан кейін қамырымызды алып, видеодағыдай аламыз да 2 бөлшекке бөлеміз. Бір бөлшегі үлкендеу, бір бөлшегі кішкентай болады. Үлкен бөлшегімізді 6 бөлікке, кішкентай бөлігімізді 7 бөлікке бөлетін боламыз. Одан кейін видеода көріп тұрғандарыңыздай осылайынан жасап, яғни жаңағы айтқан бөлікке бөлеміз. Үлкенін 6 бөлікке бөлеміз, кішкентай қамырымызды 7 бөлікке бөлеміз. Яғни 7 бөлікке бөлген 6 қамырдың 6-ы бетін жабуға, ал 7-ші жаңағындай чашканың ұстайтын несіне, сондай домалақ жасауына қажет болады. Оны видеода анық көре жатасыздар. Одан кейін осылайынан қолымызбен түйіп, бетін жауып қоямыз, қамырымыз кеуіп қалмас үшін. Сіздерге айта кетейін, бұл қамырмен жұмыс жасау өте оп-оңай екен. Главный, қамырларыңызды кептіріп алмаңыздар. Жұмсақ, ешқандай да жабыспайды және ұн қосудың қажеті жоқ жаю барысында. Одан кейін үлкен қамырымызды алып, осылайынан жайып аламыз видеодағыдай. Қатты қалың емес, қатты жұқа емес, орташа көлемде жайыңыздар. Сосын осындай кесемізді алыңыздар, орташа кесе алсаңыздар болады. Ішіне салып, және салмамызды салатын боламыз. Видеода мұқият анық қарасаңыздар, достар, бәрі де түсінікті, өте оп-оңай. Осылайынан салмамызды саламыз. Сосын бетіне сары май салып және помидор саламыз. Одан кейін екінші кішкентай бөлікті алып, осылайынан онда домалақ қылып жайып аламыз. Мінекей, видеода қарасаңыздар, барлығын анық көрсетіп қойғамын. Если түсінбей жатсаңыздар, стопқа қойып, дұрыстап қараңыздар. Әдейі сіздерге түсінікті болсын деп видеоны жылдамдық қоспай осылайынан түсірдім. Осылай жанын бәрін түйіп шығыңыздар қолдарыңызбен әдемілеп. Одан кейін осылайынан алып, жиектерін өстіп бір-бір басып шығыңыздар. Одан кейін дәл осындай қолымызбен қысып отырып узор жасаймыз. Достар, бұл жасалу қиын көрінгенмен байынша оп-оңай. Так что асықпай жасап көріңіздер. Одан кейін кішкентай бөлікті алып, осылайынан бетіне жаңағы қазанның қақпағы сияқты ұстайтын ұқсатып осылай істейміз. Одан кейін пергамент қағаздың үстіне төсеп, жұмыртқамызды жағып, кунжутымызды сеуіп, қызып тұрған пеште пісіріп аламыз.
Менде дәл осы қамырдан осылайынан үлкен 6 штук шықты. Егер сіздерге үлкен емес кішірек керек десеңіздер, онда 12 немесе 8 штук қылып жасасаңыздар болады. Чем үлкен көлемді самсаға қарағанда кішкене орташа көлемді самса әдемі көрінеді екен. Мінекей қараңыздар, пісіп шыққан түрі, дәмі өте дәмді болып шықты. Жасап көріңіздер, баршаңызға ас болсын.